Жарты ғасырдан астам тарихы бар Көкшетаудағы тыныс зауыты Ақмола облысындағы ірі машина құрастыру кәсіпорны саналады. Зауыт қызметінің негізгі бағыты авиациялық техниканың тораптары мен агрегаттарын шығару. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының күштік құрылымдары үшін жеке қорғаныс құралдары және мұнай-газ, темір жол саласы басқа да бағыттарда арнайы азаматтық өнімдер шығарады. Тәуелсіздік алған 90-шы жылдары зауытта небір қиын кезеңдерді бастан кешірсе де бірде-бір күн жұмысын тоқтатқан емес. Акционерное общество ТНС. Тыныс акционерлік қоғамы 1959 жылы оттегі тыныс алу аппараттарын шығару зауыты ретінде ашылды. Осыдан 2 жыл бұрын біз зауыттың 60 жылдық мерейтойын атап өттік. Кәсіпорнымыз бүгінде тұрақты жұмыс істеп тұр. Ашылғалы бері бірде бір күн жұмыс тоқтатқан емес. Тіпті еліміз тәуелсіздік алып біраз қиындықтарды бастан кешірген күндердің өзінде тұрақты жұмыс істеп тұрды. Әрине, жұмысшылар саны едәуір қысқарды. Ең бастысы, машина құрастыру бағытынан тайған жоқпыз. Біз бұрынғыдай Ресей Федерациясының авиациялық зауыттарымен әріптестік қарым-қатынастамыз. Бүгінде олардың барлығы дерлік ұшу аппараттарында біздің зауыттан шыққан жылытқыш құралдар орнатылған. Ұшақ пен тікұшақтарға қажетті басқа құрылғыларды шығарамыз. Ресейдің жаңадан шығарылған аңсат ұшу аппаратына жаңа жылыту құралын шығардық. Яғни қазан тікұшақ зауытымен де тығыз байланыстамыз. Тыныс зауыты өкпені жасанды желдетуге арналған құрылғылар шығаратын Қазақстан Республикасындағы жалғыз кәсіпорын. Көкшетау 4П аппараты өзінің саңғырлы қызметін жедел жәрдем қызметінде де, жансақтау бөлімінде де атқара береді. Медицинское направление. Мы здесь тоже это направление не упустили, даже наоборот развили. Біздің басты бағытымыздың бірі медицина болатын. Оны біз жоғалтқан жоқпыз. Қайта соңғы жылдары қарқынын арттырып дамыттық деуге болады. Қазір бізде Көкшетау 4П медициналық аппараты шығарылады. Ол төтенше жағдайға жедел медициналық көмек көрсетуге арналған. Мәселен, электр тоғы жоқ далалы жерлерде адам өмірін сақтап қалуға бағытталған. Өткен жылы Қазақстан бойынша 500 тыныс алу аппаратына тапсырыс берілді. Тағы 500-і гуманитарлық көмек ретінде шетелдерге жіберілді. Мәселен, 100 данасы Тәжікстанға, 400-і Қырғызстанға жөнелтілді. Тыныс кәсіпорны алғашқыда оттегі тыныс алу аппараттарын шығаратын зауыт ретінде ашылған болатын. Бұл бағытты бүгінде дамытып, заманауи талапқа жауап беретін медициналық аппараттардың өндірісін жолға қойды. Біздің цехіміз, механикалық құрастыру цехі, 1959 жылдан бастап жұмыс істеп отырады. Ал медициналық жабдықтарды біз 70-жылдары жасатылатын болдық. Бірінші істеген аппараттарымыз «Здоровье» деген аппарат, «Көкшетау 1», содан кейін модернизацияланған «Көкшетау 3» аппаратын жасадық. 2005 жылдан бастап біз «Көкшетау 4П» аппаратын іске қостық. Цехте бүгінде 120 адам жұмыс істейді. Тапсырыс болып жатса, ай сайын тыныс алу аппараттарының 100 данасын шығаруға қауқарлары жетеді. Аталмыш медициналық аппаратты отандық өнім деп атауға болады. Құрастырушы бірлі екілі бөлшектері болмаса, барлығы осы зауытта жасалады. 95% біздің зауытта жасалады. Жалпы токарлық, фрезерлық операцияларын өтеді. Содан кейін бойлады, сосын жинау учаскесіне келіп жиналады. Ал балондар, немесе трубкалар ол бәрі шетелден әкелінеді. Былтыр көп адамдарды жұмыс қалдық осы өндіріс көлемін орындау үшін. Тыныс зауыты коронавирустық пандемияға қарсы шаралар аясында адам өкпесін жасанды желдету аппараттарының өндірісін арттырды. 2020 жылға арналған осы өнімнің өндірістік жоспары 15 еседен астамға ұлғайтылды. Бұған дейін зауыт жылына 30 дана жиынтық қондырғыларды шығарып келген. Бұрынғы осы Көкшетау 4 аппаратының ерекшелігі, бұрынғы аппараттарда Көкшетау 4, 3 аппаратында вентиляция ғана жүйесі болса, қазір ингаляция деген жүйесі қосылды. Ол оттегіні толықтай 100% кислородпен қамтамасыз етеді. Цехте жұмыс істейтін мамандардың дені жастар. Олардың бірі Мүбәрак Қайдаров. Механикалық құралдарды құрастырушы болып істейтін оның негізгі міндеті өздері құрастырған медициналық аппараттардың дұрыстығын тексеру. Бұл цикл 6 режимнен тұрады. Ол 10, 20, 30, 40, 50, 60 минуттерден тұрады. Адамның тыныс алу және жағдайына байланысты ауаны 10 минуттық расходқа қоя аламыз. Сондай-ақ 60 минуттық өте ауыр жағдайларда қолданамыз. Сонымен қатар аталмыш кәсіпорын мақта маталарынан қайта пайдалануға болатын медициналық маскалар өндірісін игерді. Бұл қорғаныш заттарымен Ақмола облысының медициналық мемлекеттік мекемелері мен жеке кәсіпорындары қамтамасыз етілген. Былтыр біздің цехымызда
тігін цехімізде бетперде тіктік. Қазіргі уақытта 40 мыңдай запасы бар өзіміздің складтарымызда. Өзіміздің жұмыскерлерімізге береміз. Күн сайын 3 маскадан ауыстырып отырады. Тыныс акционерлік қоғамы Қазақстанның қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің сенімгерлік басқаруындағы Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы құрамына кіреді. Кәсіпорын көбінесе брондалған жилеттерді, брондалған жүйелерді, жүк түсіргіш жилеттерді, тактикалық белдіктерді, танк шлемофондарын, оқтан қорғайтын дулығаларды, соққыға қарсы қалқандарды шығарады. 2013 жылдан бері бронды жилеттер өндірісі инвестициялық жобасы өнім бере бастады. С 2012 года по поручению. 2012 жылдан бастап министрліктің тапсырысымен қорғаныс құралдарын шығаруды бастадық. Бұл брондалған жилеттер, белсенді қорғаныс құралдары, яғни қалқандар, басқа да заттар. Бұл бағыттағы жұмыстар бүгінгі күнге дейін жалғасуда. Көкшетаулық зауыт еліміздегі Қазақстан темір жолы, Қазмұнайгаз, Қазатомпром, Қазақтелеком, Қазтрансойл, Қазтрансгаз, КИГОК акционерлік қоғамдары сияқты ірі компанияларға өнімдерін жеткізеді. Сондай-ақ Улан-Удэ авиация зауыты, Қазан тікұшақ зауыты және МИК акционерлік қоғамымен әріптестік байланысты нығайтып келеді. Жалпы мұндағы экспорттық әлеует зауыт шығаратын өнімдердің тең жартысын құрайды. На заводе на сегодняшний день имеется 10 цехов. Зауытта бүгінгі таңда түрлі бағыттағы 10 цех жұмыс істейді. Олардың ішінде полиэтилен құбырлары, газдалған модельдер бойынша түрлі құралдар, ұсталық цех бар. Сонымен қатар механикалық құрастыру, құрылғылар цехтары жұмыс істейді. Онда барлық термо өңдеу, галваникалық жұмыстар, яғни машина құрастыру бағытындағы барлық шаруалар атқарылды. Біздің зауыт сияқты кәсіпорындар елімізде саусақпен санарлық. Сондықтан мен өзімнің жауапкершілігімді жақсы түсінемін. Анвар Султангариев 30 жылдық еңбек өтілі бар білікті маман, әрі жауапкершілігі мол басшы. Қатардағы инженерден басшылық лауазымға өз еңбегімен көтерілген ол ел алдындағы жауапкершілігін жақсы түсінеді. Коллектив завода у нас сплоченный. Ұжымымыз өте ұйымшыл. Зауыт өз қызметкерлеріне бір қатар әлеуметтік жеңілдіктер қарастырған. Бұл әсіресе жастарға қатысты. Мәселен, үйленетін болса, тұңғыш баласы дүниеге келсе, оларға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Ең бастысы зауытта ұрпақтар сабақтастығы сақтап қалдық. Соның арқасында бүгінде кәсіпорында көбінесе 30 жастағы жастар еңбек етуде. Олардың барлығының дерлік жоғарғы білімі бар, біліктіліктері де жоғары. Тыныс кәсіпорны электроқозғалтқышты мүгедектер арбасын құрастыру үшін Қазақстан Республикасы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің арнайы тапсырысынан соң қолға алған болатын. Қазіргі таңда елімізде 14 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі азамат мүгедектер арбасына зәру. Облыстағы бұл көрсеткіш 600-ге жуықтайды. Отандық өнімнің құны әлдеқайда төмен, біршама қаражат үнемделетіні сөзсіз. Қазірде зауытта ересектер мен балаларға арналған мүгедектер арбасын құрастыратын арнайы бөлім жұмыс істейді. Жұмысшылар осы уақытқа дейін тапсырыстың бірнеше легін құрастырып жөнелтті. Социальный проект был коляски. Проект начался где-то года. Мүгедектер арбасын шығару әлеуметтік жобалардың бірі болатын. Жоба 3 жыл бұрын қолға алынғанмен өткен жылы өндірісті толық циклді атқарды. Мемлекеттік тапсырыс бойынша еліміздің әр аймағына 1300 мүгедек арбасы шығарылды. Бүгінгі таңда арбалар тапсырыс берушілерге жөнелтілді. Егер де техникалық тұрғыдан бір сұрақтар туындайтын болса, біз арнайы мамандардан жасақталған шұғыл бригадамыз бар. Олар мүмкіндігі шектеулі азаматтардың өтініштеріне бірден әрекет етіп жөндеуге аттанады. Биыл бұл бағыттағы жұмыстарды жандандыру мәселесі қарастырылып жатыр. Өздігінен жүретін электрқозғалтқышта арба серуен құруға өте ыңғайлы. Жалпы салмағы 70 келі шамасында. 15 және 30 шақырымға арналған екі аккумулятормен жабдықталған. 140 келіге дейін салмақты көтере алады. Ал жылдамдығы сағатына 6 шақырымды құрайды. Электрқозғалтқышы істен шыққан жағдайда арбаны қолмен итеріп жүруге де болады. Сондай-ақ оны жинап, автокөліктің жүк салғышына да салуға болады. 2017 жылдан бастап кәсіпорында автомобиль крандарын құрастыру бойынша цех іске қосылды. Мүгедектер арбаларын құрастыру жұмыстары да сол жылы басталған еді. 2018 жылдан бастап тыныс кәсіпорны цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру шеңберінде жұмыстың негізгі принциптерін өзгертетін, операциялардың көпшілігін автоматтандыратын цифрландыру жобасын енгізе бастады. Жобаны әзірлеу және іске асыру екі кезеңде көзделген. 2019 жылдың басында кәсіпорында цифрландыру жобасының бірінші кезеңі сәтті жүзеге асырылды.